Президент жолдауы Қазақстанның 30 дамыған елдің қатарына қосылуы бағытындағы тағы бір батыл қадамы. Бұл Ұлыбритания лордтар палатасының мүшесі Мұхаммед Итлаф Шейхтің пікірі. Лорд Қазақстан халқын болашағын айқындап, сын-қатерлерді күтіп отырмастан, оған табанды түрде қарсы тұра алатын ел деп санаса, президентті мемлекетті жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшіріп, жаңа астананың іргетасын қалай білген дана саясаткер ретінде таниды. Ол екі жаңғыртуды сәтті өткерген ел үшіншісінде ойдағыдай жүзеге асыратындығына сенімді. Сіздердің елдеріңіздің болашағы зор. Қазақстан жас мемлекет. Мен сіздердің президенттеріңізді мақтағым келеді. Ол басынан бастап мемлекеттің негізін қалады. Мен Назарбаевтың 25 жылда жеткен жарқын жетістіктерін ерекше атап өткім келеді. Қазақстандықтардың өте жақсы досымын. Өткен жылы елдеріңізде қонақта болдым. Мені халқыңыздың қонақжайлығы мен мейірімділігі таң қалдырды. Іссапар нәтижесінде баяндама дайындап министрліктерге және сол кездегі премьер-министр Дэвид Кэмеронға тараттым.